Ал Алматы облысында кәсіпкерлік бөлімнің лауазымды тұлғалары ұсталды. Талдықорған қаласы бойынша мониторингтік топ мүшелері пара алып деген күдіктенген. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлап отыр. Департаменттің мәліметінше кәсіпкерлік бөлімнің басшысы қарамағындағы бас маманмен сөз байласып, мейрамханалар мен сауда өкілдерінен жүйелі түрде ақша алып келген. Кәсіпкерлерге қатысты әкімшілік шара қабылдамау құны 20 мыңнан 270 мың теңгеге дейін бағаланған. Руководитель данного отдела. Қазір күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Сондай ақ қала мейрамханаларының 5 әкімшісі де лауазымды тұлғаларға пара ұсынған үшін қылмыстық жауапқа тартылады. Тергеу жалғасуда. Тергеу талаптарына сай басқа да мәліметтер жария етуге жатпайды.